Қызылжар футбол клубы Шығыс Қазақстандық Алтаймен тең ойнады. Қарасай стадионда өткен кездесу 0-0 есебімен аяқталды. Осылайша қос ұжымда қоржындарына бір ұпайдан салды. Қазір терескейлік команда турнирлік кестенің көш басында тұр. Біріншілікте алғаш рет чемпион атанып, премьер-лигаға тікелей жолдама алу үшін қалған қос матчта ұпай жоғалтпау қажет. Толығырақ Бердімұрат Баймұхан баяндайды. Қызылжарлықтар турнирлік кестенің бірінші орнында тұр. Бүгінгі матч олар үшін өте маңызды. Себебі Алтай құрамасы 3 ұпай айырмашылығымен артты келе жатқан басты бәсекелесіміздің бірі. Сол үшін жерлестеріміз қателік жібермеу керек. Мұны жақсы білетін теріскеліктер ысқырық шалынысымен алға ұмтылды. Олар алғашқы таймның басым бөлігін шабуылдаумен өткізді. Алайда шығыс қазақстандықтар қорғаныста сауатты ойнап, гол соғуға мүлде мүмкіндік бермеді. Осылайша бірінші тайм тең аяқталды. Бірінші таймда өте жақсы футбол көрдік. Қызылжар командасы гол соқ алмады өкінішке орай. Бірақ екінші таймда гол соғып қалуы күтеміз. Егер осы ойында ұтатын болсақ, премьер-лигаға шықтық деп есептей беруімізге болады. Өйткені Алтай құрамасы үшінші орында тұр. Сол үшін бүгінгі матчты тек қана жеңіспен аяқтауымыз керек. Ойынның екінші кезеңі де тартысты өтті. Екі команда да бір-бірінің қақпасына гол соғу үшін барларын салды. Мысалы, теріскеліктер сапынан Шота Григалашвили өте белсенді болды, бірақ оның тепкен доптары көздеген жерге дарымады. Сонымен есеп 0-0. Кездесуде есеп ашылмады. Во-первых, хочу сказать, что по качеству игры у меня претензий нет. Ойыншыларға ешқандай сын айтпайым. Біздің команданың футболшылары жақсы өнер көрсетті. Бірақ доп қақпаға қанша рет бағытталғанымен дарымады. Бұл ойында Қызылжар командасының ойыншылары жеңіске жетпесе де турнирлік кестедегі бірінші орынды сақтап қалды. Чемпионатты ұту үшін жерлестеріміз тағы екі матч өткізіп, жеңіске жетулері тиіс. Келесі ойынды олар қазанның 27-сі күні сырт алаңда Түркістан облысының Академия оңтүстік құрамасына қарсы өткізеді. Бердімұрат Баймұқан, Данил Тарасов, муниципалдық телеарна.